Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қарағандыға келген сапарында ArcelorMittal Теміртау комбинатында болды. Сондай-ақ Теміртау қаласы мен комбинатты үнемі назарда ұстайтынын ескертті. Облыс әкімдігіндегі жиында жылу маусымына дайындық шаралары талқыланды. Аймақ басшысы сала басшыларына жөндеу жұмыстарын дер уақытында аяқтауды тапсырды. 1961 жылы қайтыс болған кеншілердің құрметіне қойылған ескерткіш қирап жатыр. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қарағандыға келген іс сапарында өңірдегі атқарылып жатқан жұмыстарға ризалығын білдірді. Өткен жұмада ArcelorMittal Теміртау компаниясында болған елбасы қара металл өндірісінің жұмыстарымен танысты. Елбасы Теміртаудағы металлургия комбинатында темірден дайындалатын өнімдермен танысып, және алдағы уақытта комбинатты өркендету қажеттігінде атап өтті. Сонымен қатар Нұрсұлтан Әбішұлы 1-2 жылу электр орталықтарының жаңғырту жоспарларын анықтап, өңірдің экологиялық қауіпсіздігін қатаң сақтауды талап етті. Сондай-ақ жиын барысында президент компанияның жұмыс тобымен де әңгімелесті. Все это перед моими глазами. Как строится? Агломерационная, первая домна, вторая домна, третью я уже уехал, первый конверт. Тогда мартеновские печи были, где я старый, очень низкий. Потом начали строить первый гистопрокатный завод, цех, второй цех, потом его посадили, и потом пошло комбинат. В то время было 40 тысяч работающих, и я постоянно во сне даже... Зауыттың еңбек ұжымының бастамасы мемлекеттік бағдарлама аясында елбасының тікелей тапсырмасымен атқарылуда дейді комбинат жұмысшылары. Мен мына мыңдаған металлургтардың атынан біздің комбинатымызды үнемі қолдап жүретініңіз үшін үлкен рахмет айту сәтіне ие болғаныма өте қуаныштымын. Біз металлургтар сіздің саясатыңызды үнемі қолдап отырамыз және де сіздің сенімді нақты тілегіңіз екен өзіңіз жақсы білесіз. Сіздің қолдауыңызбен біздің комбинатқа көптеген инвестициялар келіп жатыр, көптеген жаңа технологиялар енгізіліп жатыр. Нұрсұлтан Назарбаев комбинаттағы металлургтер мен жұмыскерлердің жұмысы ауыр екен және Теміртау мен комбинаттың үнемі бақылауда ұстайтын тілге тиек етті. Сондай-ақ елбасы компания басшылығына өнеркәсіппен қоса әлеуметтік жауапкершілік пен Теміртаудың халқының өмір сүру сапасында арттыру керектігін тапсырды. Атап айтқанда қаланың денсаулық, спорт, білім нысандарын көбейту қажет. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы жұмыс сапары барысында Теміртау шаһарының ескі бөлігінде орналасқан мәдениет және демалыс саябағына да ат басын тіреді. Атап өту керек, бұл демалыс орнын биылғы жылы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында күрделі жөндеуден өткізілген болатын. Мұнымен қоса мемлекет басшысы саябақ аумағында бюджеттен тыс қаражатқа салынған ғимараттардың жай-күйімен де танысып қайтты. Демал саябағының іргетасы 1956 жылы қаланған, жалпы аумағы 7 гектарды құрайды. Халық көп шоғырланатын аймақ 90 жылдары құлдырау кезеңде ыдырап кеткен еді. Алайда мемлекет басшысы жария еткен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында саябақты күрделі жөндеуден өткізіп қайта жаңғыртқан еді. Мамандар саябақты мүмкіндігінше дәл қалпына келтіру мақсатында мұражай қорында сақталған фотосуреттерге және де аға буын өкілдерінің көмегіне жүгінгендерін айтады. Бұл саябақта елбасы өзінің жас кезін өткізген. Қазіргі таңда ескі қала жақта азаматтардың уақыт өткізетін, бос уақыт өткізетін орын шамалы. Сондықтан осы саябақты бәріміз бір ел болып, жұмылып, қайттан қайта құруға шақырдық. Ұсынысты бизнес өкілдері қабылдап, осы жылдан бастап қыс өткеннен кейін, біз осы шаруаны бастады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев саябақта жүргізілген жұмыстарды жоғары бағалады. Сондай-ақ мемлекет басшысы 50-60 жылдардағы қала тарихын баяндайтын көріністі тамашалады. Іс-шара аясында елбасы жастар қауымымен бірге ән де шырқады.
Шараға Қарағанды Теміртау қалаларынан жұмылдырылған 170 адам қатысты. Аталған демалыс орнында бүгінде үлкен сахна, би алаңы, кішігірім көше дәмханасы және де ойын алаңдары бар. Атап өту керек, елбасы саябақты аралау барысында бұрынғы әріптестерімен де кездесті. Айдар Дәренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұрсұлтан Назарбаев Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапары барысында жас жұбайлармен де кездесті. Неке қию рәсімі жаңа Ақсарай салтанатты сарайында өтті. Мемлекет басшысы жас отау иелерін құттықтап, оларға бақыт тіледі. Мемлекет басшысының жұмыс сапары кезінде Ақсарай салтанатты сарайында неке қию рәсімі өтіп жатты. Нұрсұлтан Назарбаев осы сәтті пайдаланып, отасқан жеті жұпты арнайы құттықтауға келді. Елбасы адамды бақытты қылатын отбасы мен денсаулық екенін атап өтті. Сондай-ақ жас отау иелеріне есте қаларлық сыйлық табыс етті. Батамды берейін деп, бақытты болыңдар деп айтайын деп келдім. Ата-аналарыңа менен сәлем айтыңдар. Бақытты болыңдар. Мен сендерге сыйлыққа келдім, есте қалатын. Өз кезегінде жас жұбайлар да мемлекет басшысына жастарды қолдауға арналған 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы үшін алғыстарын білдірді. Бұл бағдарлама көптеген қазақстандықтар үшін тұрғын үй мәселесін шешуге септігін тигізді. Келіп отырғаныңызға үлкен рахмет. Бүгін күн біз үшін сондай тарихи сәт. Сіз жастарды, жас отбасыларды әрқашанда қолдап отырасыз. Соған біз өте ризамыз. Сізге рахмет. Сіздің жаңа жобаларыңыз, жаңа бағдарламаларыңыз біздің болашағымызға үлкен сондай мүмкіндік деп ойлаймын. Мен және менің жолдасым Жанна. Екеуміз де сол 7-20-25 бағдарламасы бойынша үй алуды жоспарлап отырмыз. Сен жұмыс істейсің бе? Иә. Өрт сөндір. Сен де жұмыс істейсің? Иә. Ағылшын тілім бар ма? Ағылшын тілім бар ма? Екеуінің табысын жаңағыны алуға мүмкіншілік береді. Одан бөлек президент отбасы құндылықтары мен жас қазақстандықтардың тәрбиесі туралы айтты. Еске сала кетсек, жаңа салтанатты сарайы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жеке кәсіпкердің қаражатына салынған болатын. Әжірқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірде кейбір аудан қалалар жылу таратуға әлі күнге дайын емес. Облыс әкімдігінде аппарат жиынында жылу беру маусымына дайындық жұмыстары талқыланып, жауапты тұлғаларға жөндеу шараларын дер уақытында аяқтауды тапсырылды. Сондай-ақ Ерлан Жақанұлы өзінің орынбасары Анатолий Шкарупаға қысқа дайындық жұмыстарын басты назарда ұстауды ескертті. Аймағымызда жылу маусымы қазанның бірінен басталады деп күтілуде. Өткен жылдар Теміртау Саран қалаларында жылу таратуда біраз мәселелер болған. Абай ауданда кәріз желілері жөнделіп жатыр. Дегенмен жұмыс әлі бітпеген. Жылдың соңына дейін ол шаруа аяқталу керек. Облыс әкімі бұл іске алаңдайтын ашық айтты. Мен командалып тұрмын. Это не означает освоение, что нарушение закона какие-то документы подписывает. Ертең өзің жауап бересің оған. Сапалы жұмысын істеп тұру керек. Балқаш қаласының Қоңырат ықшам ауданында әлі күнге жылыту қазандығы жөнделіп жатыр. Алдағы маусымға дейін жылыту қазандығы дайын болады деп жоспарлануда. Сонымен қатар Саран, Балқаш, Қарағанды қалалары да дайындық үстінде. Бүгінде жылыту қазандықтары инженерлік желілер жасалып жатыр. Сонымен қатар жиында көмір мәселесі де қарастырылды. Бүгінде барлық жергілікті газет, журнал, ақпарат құралдарына хабар беріліп жатыр. Қоймаларда көмір жеткілікті. Дегенмен халық әлі көмір сатып алып жатқан жоқ. Былтыр халыққа күзде көмір жетпей қалған, биыл ол жағдай қайталанбауы қажет. Тиісті орындарда көмір жеткілікті, бірақ халық әзірге көмір сатып алып жатқан жоқ. Облыс әкімі сала басшыларына жауапты шенеуніктерге көмірді дер кезінде алуды халыққа түсіндіру тапсырды. Көмірмен әкімдер нақты қазір жедел түрде айналысу керек. Аймақ басшысы жұмыс жасағысы келетіндер қызу қызметке кірісіп, мәселен дер уақытында жедел шешу қажет екендігін айтты. Қылышын сүйретіп қыс келе жатыр. Уақыт күтпейді. Ерлан Қошан қысқы мезгілге дайын болмаған басшыларға кешірім болмайтынды атап өтті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
1961 жылдың 2 тамызында Қарағандының 18-5 шахтасында өрт болып, салдарынан 48 кенші қаза тапты. Бейресми деректерге сүйенсек, тілсіз жау 102 адамның өмірін қиды. Жер астындағы кеншілер ғана емес, жақын маңдағы ауыл тұрғындары да зардап шеккен еді. Марқұмдарға арнап ескерткіште ашылған болатын. Бірақ бүгінде қайғылы оқиғаны еске салатын шағын мемориал құлаудың алдында тұр. Қазіргі уақытта 57 жыл бұрын болған қайғылы оқиғада қаза тапқандарын есімдерін оқып білу қиын. Мұрағаттағы деректерге сәйкес, өрт таңғы 6-да басталған. Кеншілер ешкімге хабар берместен өздері сөндіруге кіріседі. Алайда шамалар келмейтінін біліп, тек 2 сағаттан кейін ғана хабар береді. Тілсіз жау жоғарыға көтеріліп, ғимараттарда өртіне бастаған. Ал жердегі жарықтар арқылы метан мен иіс газы шығады. Сол себептен де ауыл тұрғындарына үйлеріне қонуға тыйым салады. Олар сол күнгі түндерін далада өткізеді. Өрт салдарынан 48 адам қаза тапты. Бүгінде олардың есімі мемориалды тақтада мәңгілікке сақталған, алайда қирағаннан аты жөндері көрінбейді. Облагородить территорию, привозить сюда туристов. Бұдан басқа кеншілер ескерткіштері де жарылып құлап жатыр. Әйтпесе оларда Қарағандының көрікті жерлерінің бірі болар еді. Бұл деген үлкен тарих қой. Бірақ неге екенін білмеймін, келген туристер тек Карлак музейіне ғана апарады. Егер бұл ескерткіштерді қалыпқа келтіріп, және тарихын тереңнен түсіндіріп айтсақ, туристік бағытқа кірері анық. Қарағанды жерінде осыған ұқсас ескерткіштер көп. Ардагерлер мұндай мемориалдар туристер үшін қызығушылық тудыратына сенімді. Тек жөндеу жұмыстары мен тарихты қайта қалпына келтіру қажет. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дені саудың жаны сау. Қаламызда кезекті денсаулық фестивалі өтті. Бұл жолы 3000-ға тарта адам қатысып, түрлі спорттық сайыстарда бақ сынады. Сондай ақ мерекелік шара аясында бұқара халыққа тегін медициналық қызмет көрсетілді. Жылда дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын фестиваль биыл қандай деңгейде өткені туралы арнамыздың тілшісі баяндайды. Ырғақты би, көңілді музыка, таңғы жаттығу. Салауатты өмір салтын жанға серік еткен қарағандылықтар осындай көңілгеймен денсаулық күніне арналған акцияны бастады. Ондағы мақсат салауатты өмір салтын ұстануға бұқара халықтың назарын аудару. Бүгінде мемлекетіміз медицина саласында айтарлықтай жақсы нәтижеге қол жеткізуде. Жаңадан денсаулық мекемелері бой көтеріп, медициналық орталықтар есіктерін айқара ашуда. Осыған орай Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы өз ойымен бөлісті. Бүгін елімізде денсаулық фестивалі өтуде. Жыл сайын өтетін бұл шара дәстүрге айналып десек те болады. Қазір адамдар салауатты өмір салтын ұстау маңызын түсіне бастағандай. Бүгінде қаламызда спорт инфрақұрылымының дамуы ерекше қуантады. Әсіресе Қарағанды облысында жастарға арналған жаңадан спорт алаңдары, спорттық сауықтыру нысандары ашылып жатыр. Жаңа спорт түрлері де пайда болуда. Осының барлығы өскелең ұрпақтың денінің сау болып өсуіне жағдай жасап, салауатты жастарды қалыптастыру. Шара барысында медициналық мекемелердің үздік қызметкерлерін де марапаттады. Сондай-ақ салауатты өмір салты марафоны жеңімпаздары да анықталды. Еске салайық, марафон 11 шілде мен 31 тамыз аралығында өткен болатын. Байқауда 1-ші орынды 5-ші сынып оқушысы Айқын Екпін иеленді. Мен күніне 10000 қадам жүріп, 1,5 литр су ішіп жүрдім. Сіздер де солай жасаңыздар. Бұл салауатты өмір салты денсаулыққа пайдалы. Мен енді болашақта солай жасайтын боламын. Бұл мен денсаулығыма пайдалы. Айта кетейік, Қарағанды облысы алғаш болып денсаулық саласын цифрлы жүйеге ауыстырды. Қазіргі кезде облысымыздың 650 мыңнан астам тұрғыны Дамумет жүйесі арқылы қашық жерден қызмет алуда. Акция барысында денсаулық автобусы жұмыс істеді. Дәрігерлер келушілердің қан қысымын өлшеп, өз кеңестерін берді. Сондай-ақ жұртшылыққа дұрыс тамақтану, салауатты өмір салтын ұстану жайында да ақпарат таратылды. Шолпан Амантай, Аман Құржанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды телеарнасы хабар тарату желісіне өзгерту енгізді. 10-шы қыркүйектен бастап кешкі жаңалықтар қазақ тілінде 18:00-де, ал орыс тіліндегі жаңалықтар 18:30-да шығады. Сіздерді әр күн сайын облысымыздағы өзекті ақпараттармен біздің тілшілеріміз таныстыратын болады. Әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.